Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Сабақтың тақырыбы өсімдік тіршілігіне жылудың әсері. Бүгінгі сабақта өсімдіктің қоршаған ортаға қалай бейімделетінін түсінесіңдер, температураның өсімдіктің өсуі мен дамуына қалай әсер ететінін білесіңдер. Жоғары және төменгі температурада өсімдіктің қандай күйде болатынын анықтайсыңдар. Балалар, кейбір өсімдіктер жарықты мол қажет етеді екен. Ондай өсімдіктерді жарық сүйгіш өсімдіктер дейміз. Кейбір өсімдіктер жарықты аз қажет етеді. Ондай өсімдіктерді көлеңкеге төзімді дейміз. Ал кейбір өсімдіктер жарықтың тік түскенін қаламайды, ұнатпайды. Ондай өсімдіктерді көлеңке сүйгіш өсімдіктер деп айтамыз. Өсімдіктерді бейімделуіне қарай осындай үш топқа топтастырып айтамыз. Балалар, өсімдікке жарық қаншалықты қажет болса, жылудың да өсімдікке тигізер әсері мол. Жылу дегеніміз ауа температурасы. Өсімдікке жылу қаншалықты қажет? Бір тәуліктің ішінде ауа температурасы өзгеріп тұруы мүмкін бе? Әрине өзгереді. Мысалы, түнде салқын болса, күндіз жылы болуы мүмкін. Таңертең жылы болса, күндіз ыстық болуы мүмкін. Тамаша. Енді балалар, жыл мезгіліне байланысты судың, топырақтың температурасы өзгеруі мүмкін бе? Айтайық, қыста суық, көктемде жылы, жазда ыстық, ал күзде салқын болуына байланысты судың да, топырақтың да температурасы өзгеріп отырады. Ал қыстың күні судың бетіне мұз қатқанын, топырақтың, яғни жердің қатты болып жатқанын байқайсыңдар. Бұдан қыс мезгілінде ауа райының суық екенін түсінеміз. Енді балалар, қай мезгілде өсімдік жақсы өсуі мүмкін? Әрине, ауа райы жылы мезгілде, яғни жазда өсімдік жақсы жетіліп, жақсы дамып өседі екен. Мұқия, мына суреттерге назар аударыңдар. Қазір біздер оңтүстік пенен солтүстік беткейдегі өсімдіктерді салыстырамыз. Балалар, мынау таудың оңтүстік беткейі, ал мынау солтүстік беткейі. Міне, оңтүстік беткей және солтүстік. Балалар, қараңдар, қай беткейде өсімдіктер мол өскен? Әрине, оңтүстік беткейде. Неге? Себебі оңтүстік беткейге күн ұзағынан түседі. Сол себептен оңтүстік беткейдегі өсімдіктер көп болып өсіп тұр балалар. Ал солтүстік беткейде де өсімдіктерді байқап тұрсыңдар. Бірақ оңтүстікке қарағанда ондағы өсімдіктер сирек. Себебі күн о жаққа аз түседі. Енді балалар, қазір біз мына қажетті сөздердің тиістісін қойып, кестені толтырайық. Сендер маған көмектесіп отырыңдар балалар. Қай беткейдегі өсімдіктер жақсы өседі, ал қай беткейдегі өсімдіктер аз өседі екен, мән берейік. Солтүстік беткейді толтырып көрейік балалар. Жылуды қалай қабылдайды солтүстік беткей? Өте жақсы ойлап отырсыңдар балалар, жылуды аз қабылдайды. Ол жылуды аз қабылдаса, өсімдіктер қалай шығады? Сирек шыға ма, жоқ әлде мол шыға ма? Әрине, дұрыс ойлап отырсыңдар, өсімдіктер сирек шығады. Ал күн аз қабылдады, өсімдік сирек шықты. Енді гүлдері қандай болады? Жұтаң бола ма, сәнді гүлдер бола ма? Иә, гүлдері жұтаң болады. Балалар, енді оңтүстік беткейді толтыру бізге жеңіл болады. Солтүстік беткей жылуды аз қабылдаса, оңтүстік беткей жылуды мол қабылдайды. Ондағы өсімдіктер көп болып өседі. Және гүлдері қандай болады? Тамаша, гүлдері сәнді болады. Өте жақсы балалар. Міне, осы жерден түйіндейтініміз, өсімдік жақсы жетіліп өсу үшін не қажет екен? Дұрыс, жеткілікті мөлшердегі жылу қажет. Балалар, өсімдіктердің оң жақ беткейде және сол жақ беткейде өсуі, бұл олардың бейімделген ортаға тән болуы. Енді мына суретке назар аударыңдар балалар. Өсімдіктің әр мүшесі жеке-жеке салынған. Енді сұрақ балалар. Өсімдік мүшелеріндегі температура неге әртүрлі балалар? Себебі күн сәулесінің жерге таралуы әркелкі болады. Өсімдіктің қай мүшесі жылуды көбірек қабылдап тұр? Иә, жапырақ пен гүл. Неге деп ойлайсыңдар? Себебі жапырақ осы жылу жақсы түскен кезде фотосинтез үдерісін жүргізеді.
Ал гүл өзіне қолайлы температурада тұқым түзеді. Енді балалар, тамыры менен пияз шыққан назар аударыңдар. Олар неге аз жылынып тұр? Себебі күн сәулесі жерді тесіп тамырға тікелей өтпейді. Солай ғой, ендеше күн сәулесі тек жер бетін ғана жылыта алады. Бұдан шығаратын қорытындымыз өсімдіктің жер бетіндегі бөлігі жер астындағы бөлігіне қарағанда көбірек жылынады. Ендеше балалар, өсімдіктер өздеріне қолайлы температурада ғана жақсы жетіліп өсе алады екен. Мысалы, өсімдікке қай температура қолайлы? 25 градус ыстықта олар жақсы өседі екен. Ал осыдан ыстық болып 40 градустық болып кететін болса, өсімдікке ол қауіп төндіреді екен. Егер де өсімдікке 5, 10, 30 градус суық болатын болса, онда ол жақсы жетілуін баяулатады. Бұдан шығаратын қорытындымыз балалар, ауа райының тым қатты суық болғаны, не болмаса қатты ыстық болғаны өсімдіктің өсуіне, оның дамып жетілуіне кедергі жасайды екен. Яғни жоғары не төмен температура өсімдіктің өсуін тежейді. Өсімдік температурасы ауа температурасынан төмен болады. Неліктен? Себебі өсімдіктер балалар, жаңағы айтқан жантағымыз, жусан, ас сүттіген, бұл өсімдіктер дала өсімдігі. Күн қатты ыстық болғанда, яғни жаздың аптап ыстық күндерінде бұл өсімдіктер ылғалданады, буландырады. Сол себептен жапырағын салқындатады. Қаланың не ауылдың ішінде жүргенде біз ауа температурасының ыстық екенін байқаймыз. Сонда тауға баратын болсақ, біз о жақтағы ауаның салқын екенін сезінеміз. Себебі тауда өсімдік көп. Олар ыстықты буландырып, жапырақтары салқындап жатыр. Сол себептен біз салқынды сезінеміз. Ал егер біз бетонның қасында тұрсақ, онда керісінше біз ыстықты сезінеміз. Өйткені ол өсімдік сияқты ылғалдандырып, буландыра алмайды. Және ол салқындатпайды, керісінше ыстық шығарады. Сонымен бірге балалар, суыққа төзімді де өсімдіктер бар. Егер де мен суыққа төзімді өсімдікті ыстық жаққа апарсам, ол ыстыққа шыдамайды. Қурап, солып, тіршілігін жалғастыра алмай қалады. Ал ыстықта өсетін өсімдікті суық жерге әкелсем, ол да о жерге бейімделмеген, өсе алмайды. Балалар, енді біз сендерменен айырмашылықты тауы барысында ыстық суық деген ойынды ойнап көрейік. Мынау ас сүттіген ыстықта өседі, яғни жылуды жақсы көреді. Мынау тау етегінде өскен көріп тұрсыңдар, бұл өсімдіктің аты құбыжық деп аталады. Суыққа төзімді. Мен қазір сендерге қажет сөздерді кезек-кезек оқимын. Сендер ыстыққа бейімделген, не суыққа бейімделген деп айтып отырыңдар. Қайталап айтайын, ас сүттіген ыстыққа бейімделген, құбыжық суыққа бейімделген. Дайын болсақ, бастайық. Жапырақтары түседі. Қай өсімдіктің жапырағы түсіп қалады ыстықта? Дұрыс. Яғни құбыжықтың жапырағы ыстыққа барса түсіп қалады. Тікенекті. Дұрыс, ас сүттігеннің жапырағы тікенекті. Буланады. Қай өсімдік ыстықта буланады? Дұрыс, ас сүттіген жапырағы ұсақ. Иә, ыстықта өскен өсімдіктің жапырағы ұсақ болады. Дұрыс, балалар. Келесі қурайды. Ыстыққа барса, қайсысы қурап қалады дедік? Дұрыс, тауып отырсыңдар балалар. Құбыжық қурайды. Қырымен тұрады. Яғни ыстыққа күйіп кетпес үшін қайсысы қырымен тұрады? Тамаша, ас сүттіген солады. Иә, құбыжық ыстыққа барса, солып, қурап өсе алмай қалады. Мінеке балалар, біз өсімдіктердің бейімделу ортасына қарай қажетті сөздерді бөліп шықтық. Балалар, сонымен бүгінгі сабақтан не түсіндік? Өсімдіктердің қоршаған ортаға қалай бейімделетінін білдік. Температураның, яғни өсімдіктің өсуі мен дамуына қалай әсер ететінін түсіндік. Жоғары және төменгі температурада өсімдіктер қандай күйде болатынын білдік. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.